саламатсыздар ма құрметті оқушылар бүгінгі сабағымыздың тақырыбы Орда. сабақтың мақсаты картадан Орданың территориялық аумағын көрсете отырып саяси даму тарихының үш кезеңін қалыптасуы дамуы ыдырауын анықтау болып табылады бағалау критерийі сіздер ақ орда мемлекетінің саяси тарихын анықтай отырып картадан 13 15 ғасырлардағы мемлекеттердегі саяси өзгерістерді анықтайсыздар балалар бүгінгі сабағымызда уәж туындату мақсатында суретке назар аударайық суретте не бейнеленген ғимарат қалай аталады сығанақ атауы саған таныс па сіздер дұрыс таптыңыздар деп ойлаймын нұр сұлтан қаласындағы ақорда резиденциясы сығанақ көшесінде орналасқан бүгінгі сабақта 13-15 ғасырларда мемлекеттердің саяси кезеңдері қалай қалыптасты және ақорданың 13-15 ғасырлардың басы ролі қандай болды саяси өзгерістерге келіп соғатын қандай кезеңнен өтті деген сұрақтар аясында ақорда тарихымен танысамыз бәрімізге белгілі ақ алтын ордадан бөлініп шыққан ақ орда он ғасырда жошы ұлысының территориясының сол қанатында қалыптасты ақ орда негізін қалаушы орда ешен алғашқы ханы орысқан хан алтын ордадан бөлініп шықты территориясы аралдың солтүстік шығысы сырдариядан есіл сарысу өзендеріне дейін ертіс өзені алтай тауларынан жайық өзеніне дейін кең жерлер еді Ағорданың саяси орталығы және астанасы сығанақ қаласы болған ол сырдарияның орта ағысында орналасқан 14 төртінші ғасырда орда ежен ұрпағынан шыққан билеушілерінің билігі жетісудан бөлек шайбани ұлысына дейін жетті сонымен Ағорда жері толық екі ұлыстан тұрды бірі жошының ұлы орда ежен ал екіншісі шайбани этникалық құрамы ақ басым халқы жергілікті түркі тілдес тайпалар олар қыпшақ қоңырат арғын алшын қаңлы керей үйсін наймандар болды соның ішінде қазақ халқының қалыптасуына ақ көпшілік бөлігі болған қыпшақтар үлкен рөл атқарды ақ орданың саяси орталығы және астанасы сығанақ қаласы болған ақ орданың саяси дамуы қалай жүрді алтын ордадан ақ орда хан және мүбәрак хан тұсында бөліне бастады 1315-1320 жылдары ақ орда ерсен хан тұсында қалалық мәдениет жоғары дамыды мешіттер мен медреселер сауда орталықтары салына бастады мүбәрек хан 1327 1328 жылдары аралығында сығанақ қаласында өз атынан теңге шығарды алтын орда ханы өзбектен шайқаста жеңіліп қырғыз жерлеріне кейін алтайға қарай қашты алтын орданың 14-ші ғасырда толығымен күйреуінен кейін ақорда толығымен қалыптасты ақорданың саяси жағдайы орыс хан кезінде күшейді 1368-1369 жылдары орыс хан сығанақта өзінің теңгелерін шығарды 14 төртінші ғасырдың 70 жылдарында алтын ордадан Қашы тарханды өзіне қаратты 1374-1375 жылдары сарай беркені тартып алды Үшкі талас тартыс ақсақ темір шапқыншылығынан қорқып сырдария бойындағы жеріне қайтты орыс ханның ұлы темір мәлік бір жылы сауран жаңында болған шайқаста тоқтамышты жеңді ал бір мың үш жүз жетпіс тоғызыншы жылы тоқтамыш темірмәлікті жеңіп өзіне сығанақ қаласын бағындырды бұдан былай ақ орда билеушісі тоқтамыш болды тоқтамыш өзіне қолда көрсеткен әмір темірдің өзіне жүргізген билігін мойындамайды бір мың жылы тоқтамыш алтын орданың басым бөлігін және мамай ханның ордасын өзіне қаратып ақ мен алтын орданы біріктірді ақ орданың соңғы ханы орыс ханның немересі барақ хан бір мың жылдары әмір темірдің немересі ұлықбекті шайқаста жеңіп сырдария төңірегіндегі қалаларды өзіне қаратты бір жылы шайбани әулетінен шыққан әбілхайыр шығыс дешті қыпшақты басып алып өзбек хандығын құрды негізгі бөлім тәжірибе кезеңінің тапсырмасы қосу карта әдісіне салып ағорда территориясын көрсетіңіз дескрипторы ағорда территориясын картадан белгілейді бүгінгі сабақты қорытындылау үшін сіз қаншалықты сенесіз тәсілі арқылы берілген тарихи мәліметке иә немесе жоқ деп жауап беріңіз ақорда мемлекеті ақ түсті білдіреді қазақта қасиетті болып саналатын түс орда орталық астана деген мағынаны білдіреді моңғол тайпалары 15 бесінші ғасырға қарай толықтай түркіленеді моңғол шапқыншылығынан кейін құрылды дерек бойынша жошы өзінің ең үлкен ұлы орда ежеңге үлестірген жер иелігі Ағорда жәнібек хан тұсында өзінің ең жоғары өркендеу деңгейіне жетті оқушылар сабақтан не түсінгендеріңді анықтай отырып кері байланыс жасаңыздар оқушылар сіздерге жаңа тақырыпты меңгеру үшін қосымша сілтемелер тізімін ұсынамын осымен құрметті оқушылар бүгінгі біздің сабағымыз аяқталды қош сау болыңыздар